Америкалық жойғыш ұшақтар Сириядағы Ирак пен Ливаттың лаңкестік тобы бекінген орындарды әуеден соққылады. Олар бұл операцияға алғаш рет Түркиядағы Инжирлик әуе базасынан аттанған. Естеріңізге сала кетсек, бұған дейін ресми Анкара ақш әскеріне сол базаны қолдануға рұқсат берген болатын. Ол Сириямен арадағы шекараға жақын орналасқан. Осы ретте жексенбі күні Түркияға 300 америкалық сарбаз бен 6 жойғыш ұшақ келіп жетті. Жалпы содырларға қарсы операцияға алдағы уақытта Түркияның әскери әуе күштері де араласатын болады.